Құрметті оқырмандар, мына Ливгуд клубының Супер Грин тамаша өнімі әрбір адам ішуге арналған. Бұның құрамы өте бай органикалық заттардан тұрады. Құрамы, міне, қараңыздар. Оның ішінде ең бірінші спирулина. Спирулина деген ол 99% белоктан тұрады, ақуыздан, иә. Бұл адамның ағзасына өте қажет. Және оның ішінде тек қана спирулина емес, хлорофилл бар, алоэ вера бар, көк шай бар, жоңышқа бар, бидай, арпа, сұлы жармасының көшеттері бар, малина, клубника, ежевика, лактобактерия бар. Яғни құрамы осындай өте керемет. Бұл біздің барлығымыздың ішектерімізді тазалайды. Тек қана ішегімізді тазалап қана қоймайды, ол қан қысымын төмендетеді, холестеринді төмендетуге, ұйқының дұрысталуына, осыған өте жақсы көмектеседі, тестостеронның қалпына келтіруіне көмектеседі. Құрамында хлорелла, оның антибактериалдық қасиеті бар, антивирусный қасиеті, қатерлі ісікке қарсы қасиеті бар, бауырды сақтауға көмектеседі, щитовидный железаның, яғни жұмысын дұрыстауға көмектеседі, ас қорыту жүйесін қалпына келтіреді, тоқ ішектің жұмысын реттейді және қант диабеті болса, сол қанттың төмендеуіне көмектеседі. Міне, осындай керемет өнімді күніне бір қасықтан таңертеңгі аш қарынға бір стакан суға езіп ішу арқылы 30 порция, яғни 30 күнге арналған, сіз өзіңіздің денсаулығыңызды қалпына келтіресіз.